Мына суреттегі апалы сыңылды Абылдаеваларға біз осыдан тура бір ай бұрын іздеу жариялаған болатынбыз. Жансаяда, Гүлмирада қыздарын туыстарына қалдырып жоғалып кеткен. Танитын білетін адамдар оларды күштеп ұстап отыруы, яғни олардың құлдықта болуы мүмкін екендігін айтқан болатын. Астарлы ақиқат уәде еткендей өзінің журналистік зерттеуін әрі қарай жалғастырады. Армысыздар. Айгүл Омарова 7 жыл бұрын жоғалған келінін іздеп редакциямызға хабарласқан еді. Сөзіне сенсек, Жансая Абдылдаева жасына толмаған қызын қалдырып қашып кетіпті. Осы Ақсеңгірдің тұсында мекен, Таранның тұсында ма, Жамбыл аудандағы. Соны қарама қарсында Далабай Қамбар деген кісінің малын баққан. Сол жерден атты мінетті, жолға темірге ма бір жерге байлайды да, сол бойда жоқ болып кетеді. Атын ағашқа байла бізін суытқан әйелін Еркін Омаров сол күйі көрмеген. Ұзақ іздегенімен еш нәтиже шықпапты. Артынан іздедім, таппадым, үйін білмейм әдеген. Телефоны бар меді бір? Телефоны болған алмайды телефон. Түсінікті. Жансая деген кісіні мен көргем. Ол кісі мынандай, енді мінез құқын мен түсіндіре кетейін. Біздің үстімізден қарайтын жаңа ол кісі сауыншоп істеді ғой. Бастық дұрыс қарамаса бетіп шу шығарады. Мыналар мені қарамады, маған дұрыс условия жоқ, мен кетуім керек, басқа еркек табамын, сөйтіп сумен бірге жайлауға кетемін, мал бауға, осылай сөйлейді. Сосын адаммен сөйлесе алмайды, боқтық сөз көп аузында. Сосын Карина деген қыздың ертіп алған. Астарлы ақиқат үштігілі жоғалған, Жансаяны іздеп Ұзынағаш ауылына барған еді. Өзін кездестіре алмадық, тек жалғыз суретін таптық. Еркін аға, экранға қараңызшы, мұқият. Жансая ма мынау? Сол. Дәл, өзі. Өзі. Туған туыстары жер көктен таппай жүрген әйелдің тұрғылықты мекен жайын анықтадық. Алайда біз деген адам ол жерден де ізін суытыпты. Біз білеміз, көрдік. Жансаяны өзімен жақын етене документ құжаттарын бәрін біз жасадық. Жансаяның өзі бізге 2018-де келді, 2018 жылын. Көктемде келді. 2018. Қашан сіздерді тастап кеткен болады? 15 дейді ол. 2015-те. 2015-те, қараңыз. Арада 3 жыл өткеннен кейін сіздерге келіп жатыр, иә? Мінекей, міне байланыс болды, иә. 2018-де бізге келді. Келіп не деп айтты? Жаңағы фазендада жұмыс істеген. Тоқтасын деген апарды ма? Жоқ, ол кісі келген жоқ бізге. Басқа адам алып келді. Мына қыз жол бойында Ташкентский, Бішкек, Алматы трассасында тұр екен. Қолында екі баласы бар кішкентай, қасында жан Карина деген қызы бар. Үш баласы бар. Үш баласы бар. Сол үш баласымен бізге алып келді. Мынаны қараңыздар мына қызға. Сонымен біз не құжаты жоқ. Ештеңесі жоқ, сонымен квартираға тұрғызды, қолғызды, ауыл болып бәрі көмектесті, жағдайында жасадық. Әкімдік құжаттарын жасап бергеннен кейін Жансая Абдылдаева үш баласын балалар үйіне тапсырып, тайып тұрады. Көрген білген адамдардан жаға ұстатар ақпаратты білдік. Оны әлдебіреулер құлдыққа сатып жіберуі мүмкін екен. Мұны естіген сарапшылардың төбе шашы тік тұрды. Өзін өзі қорғай алмайтын әйел, ол баласында, мына неліктен баласына келмей жатыр, ол баласын апарса, ертең баласы да сол күйге, сол тағдырды басынан кешетін сенеді. Өйткен олардың құжат жоқ. Ол қыздарды апарып бір жерге зорлап, кәмелет жасқа толмаған баланы өлтіріп тастаса да полиция іздемейді. Өйткен ол адам тірілердің қатарында жоқ. Жансая Абдылдаева тірі ме? Әлде оны шынымен құлдықта ұстап отыр ма? Бүгінгі бағдарламада ақиқатын айтамыз. Райгүл апа, жалпы осы бағдарлама астарлы ақиқат көрсетілгеннен кейін сіздермен хабарласқан адамдар болды ма, келініңіз жөнінде ақпарат беріп? Ешкім, ешқандай нәтиже жоқ дейсіз ғой, өкінішке қарай. Ал Еркін, тағы да бәрін басынан есімізге түсіріп көрейікші. Жансая мен сіз неше жыл бірге тұрдыңыз? Мен омен күштеп келгенде бір жыл ғана тұрдым ғой. Бір жыл. Яғни бір жыл үшін айтқан кезде адамды танып, білу үшін аз уақыт емес. Иә, ол жаңағы екі ай тұрып кетіп қалады, үш ай тұрып кетіп қалады, сөйтіп бәрін жинаған кезде бір жыл тұрған шығар. Жансаяның бір белгілерін атап өте аласыз ба? Түрі, оның сұлбасы көз алдыңызда есіңізде ме жалпы? Оның тұлғасы ма? Иә, сипаттап берсеңіз, бойы.
түрі, әлкім бір белгілері бар шығар. Бойы 1.70 болып қалады. Көзі кішке көкшілдеу келген, қой көз деп айтады ғой. Қой көз, сондай келген. Менде тұрғанда ол шашы ұзын болған. Шашы ұзын болған, иә? Қара түсті ме шашы, әлде? Қара түсті, қою шашы болған. Шын айтқан кезде бағдарлама эфирге шыққаннан кейін жансаяға ұқсайтын адамдарды көріп білген біздің көрермендеріміздің қарасы қалың болды. Көрермендер көрсеткен мекен жайларға біз барып, өзіміздің журналистік зерттеуімізді жүргіздік. Соның нәтижесінде сіздің қазір ғана атап өткен сипаттамаларыңызға өте ұқсас келетін бір әйелді іздеп таптық. Ендіше экранға назар аударуыңызды сұраймын. Екімізді мұқият қарасаңыз. Бізді от саламыз. Осы. Шашыңыз. Қазір ғана экранда көрсетілген әйел сіздің 7 жыл бойы іздеген, біздің 1 ай бойы іздеген жансаямыз ба? Осы жансая. Апа, қателесіп тұрған жоқ па Еркін? Сізде көргенсіз ғой жансаяны, білесіз? Мен қолымда көп болған жоқ қой ол. Қолымда бір-екі ай ғана болды. Бір-екі айда. Содан кейін алды да бұлар малға шығып кетті, атқа алмай кетті. Еркін аға, түсінікті, өзгерген бе арада аз емес 7 жылдан астам уақыт өтіпті? Өзгергенді толған, шашын кесті. Толған, шашын кесті. Оның таны емай отырған шығарым. Осы видеоға... Бірақ көздері, мұрындары, ауыздары келеді. Бір 3-4 күннің өзінде адам өзгереді. Киімге байланысы, шашқа байланысы, жүріс тұрсына, қандай өмір сүріп жатыр. Сондықтан бұлайынша, ана сөретте, мұна сөретте екеуі екі түрлі адам сияқты маған. Көзі ұқсайды, мұрын ұқсайды, ауыз ұқсайды еріне. Осы-ос. Жарайды, мен сіздерді ары қарай қинамайын. Сіздер дәл тауып отырсыздар, бұл сіздердің 7 жыл бойы іздеген жансая Абдулдаеваның нақ өзі. Жансаяны тапқаннан кейін біз оған бір ғана сұрақты қойдық. Неге? Неге қызыңызды тастап кеттіңіз? Неге 7 жыл бойы іздеп бармадыңыз? Қызыңыздың құжаты жоқ. Сіз қалайша өмір сүріп жатырсыз? Жансаяның берген жауабын тыңдайықшы. Туыстарына таптырмай жүрген жансая Абдулдаева талай қиындық көргенін айтады. Фазенда иелері жұмысын істетіп, ақшасын төлемей қуып жібереді екен. Әркімнің алақанына жәутеңдеп 7 жылдың қалай өткенін аңғармай қалдым дейді. Заринаны іздеп бармауының себебі де жоқшылық екен. Барған жоқ, оған нем тиінім де болған жоқ. Ек қашардан деген шыға алмайсың да ары бері. Сағындым, сағынбағанда енді 2-3 күннен кейін барамын ба деп отқам өзіде. Кішкен тиын тебен теріп. 7 жылдан бері ақша таппағанда? Ақша жоқ болғаннан кейін қиналып кеттім. 6 жылдан бері ақша болмады? Таппайды қой, біресе деген киімге кетеді, біресе деген тамаққа кетеді. Қазір тимболе деген квартираның өзі деген 20-30 мыңдай тұрады. Тапқан тиын тебені қара басынан артылмайтынын айтқан ол, балаларымды жақсы көремін дейді. Әсіресе әжесінің қолында қалған Заринасы есіне түссе, ұйқыдан қалады екен. Заринаны көргіңіз келе ме? Көргім келіп тұр өзіде. Жүдеген қанша жыл болды. Сағынбағанда жүрегім ауырады күнде. А что делать болсын, ничего делать. Аман қатар деп жүреміз. Менің ойымша, сіздер іздеп жансаяны таппасаңыздар, ол қызын ешқашан іздемесек. Іздемейді. Кені мен одан жауапкершіліктің бір нышанын байқап тұрған жоқпын. Бұндай әйелдер біледі, баланың қауіпсіз жерде екен, тіптен әкесі бастартқан жағдайда үкіметтің асырайтынын біледі. Сондықтан бұлар қалай айтсақ екен, без бүйрек тас бауыр дейміз. Біз Ұлы Отан соғысы кезінде де біздің аналарымыз өздері жемесе де талқанды балаларын аузына тосқан. Өздері ішпесе де балаларын аузына су берді. Мен ағашпен шиемін арасында. Қаншама жансая қазір
қандай сылтау айтса да кешіріңіздер, жансаядан да кешірім сұрайым. Менің сенгім келмейді, өйткені менің өзімде анамын, үш баланың анасымын, мен ешқашан сенбеймін. Біз неге Жансая мен Гүлмираның тағдырын айтпаймыз? Гүлмира мен Жансаяның тағдыры қазіргі балалардың тағдырынан бетер болған. Болған кінәлі Жансаяның ата-анасы, ата-әжесі. Олар тура сондай өмірді көрген, қиыншылықты өте қатты көрген адамдар. Мен пәтер ақым 30 мың деп жатыр. 30 мыңға енді бір жерге барып келуге болады ғой, ол шетелде тұрып жатқан жоқ. Барған мүнде де ол қалай баланы алады, қалай асырайды, ол соны ойлап отыр. Жоқ, мәселе оның жерде мынандай мәселе. Барып көріп келу туралы мәселе. Ең болмаса барып құшақтап мауқын басу деген бар ғой қазақта. Сол үшін де баруға болады ғой, мәселен. Барып мына үйге барбайды. Сендер мені не ұстаңдар, мен жағдайым болмай жатыр. Мен осындай күйге тап болдым. Бірақ баламды сағындым, иә? Иә, сағындым. Мен не істеймін деп кеңеске болады. Анау әрине мен түсінемін. Адамда қазақта айтады, үш күннен кейін көргеде үйренесің деп. Бұлар сондай нәрсеге үйреніп кеткен бе білмеймін. Бірақ осынша алыс жерден жақын жерге барып баласын бармауды маған түсініксіз енді. Жансаяға мен рахметімді айтатын едім. Өйткені менің баламды тұқымсыз қалдырған жоқ. Бір қыз болса да өмірге алып келді. Оны баққаныма мен қуанбасам ренжімеймін. Яғни менікі қарғыс емес, алғыс дейсіз ба керісінше? Оған мен ешқандай қарғыс айтпаймын. Тек қызыма бір метр қалып берсе болды, басқа істеме керек жоқ. Көп рахмет сізге. Одан маған жарты тиын да керек жоқ. Көп рахмет. Жансая Абдулдаева 7 жыл қайда болды? Ол шынымен құлдыққа түсіп қалды ма? Аздаған жарнамадан соң өзінен сұрайтын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Райгүл Омарова немересінің анасын іздеп студияға келген еді. Айтуынша келіні осыдан 7 жыл бұрын жасына толмаған қызын қалдырып қашып кетіпті. Содан бері ешқандай хабар жоқ дейді. Біз 32 жастағы әйелдің тағы 3 баласын балалар үйіне өткізіп жібергенін анықтадық. Және ең бастысы, астарлы ақиқат араға бір ай салып Жансая Абдулдаеваны Ұзынағаш ауылынан тапты. Сонымен сіздер 7 жыл бойы іздеген, біз бір ай бойы атсалысқан Жансая Абдулдаева табылды. Жансая, сәлеметсіз бе? Еркін мен де амандасасыздар ма? Еркін, 7 жыл бойы іздедім дедіңіз. Жансаяңыз, міне, жаныңызда. Қуаныштысыз ба? Иә. Тұрайын ба, отырайын ба деп ойлаңыздырсыз ба? Не болды? Жансая, тұрыңыз. Еркін мырза, міне, сіз іздеген Жансая. Иә. Қараңызшы, бетіне. Нақ өзіме. Сіздерге мыңда бір рахмет. Жансая. Еңбектеріңіз жансын. Рахмет айту әлі ерте апа. Отырыңыз. Мында отырсаңыз, Жансая. Ең алдымен елдің арасында тараған қауесетті тарқатып алайықшы. Сіз құлдықта болды деседі. 7 жыл ойы. Рас па, өтірік пе? Жоқ, өтірік. Сіз құлдықта болған жоқсыз. Қайда болдыңыз? Мен Қашардаларда болдым. Қазақстанда болдыңыз ба? Қазақстанда болдым осы жерде. Қай аймақты мекендедіңіз? Айдарлы жақта болдым. Айдарлы деген жер бар. Бір ауыл. Сол ауылда болдым. Қанчеңгелде бардым. Сол жақта болдым. Барлығы бір облыс негізінде сіздің айтып жатқаныңыз. Бір аудан, сіз Заринадан алыс кеткен жоқсыз, е? Сайып келген кезде. Енді айтыңызшы маған, неге 7 жылда тіпті бір рет болмасын Заринаның қал жағдайын сұрап бармадыңыз? Барғанда ол кезде жағдайым жоқ болған еді. Әлде де сондай болып жүрміз. Жағдай жоқ, мамам деген қайтыс болғалы бері осы қазір үйсіз жайсыз қалдық. Сіз қазір Ұзынағашта тұрасыз. Ұзынағашта қазір данный момент тұрамын, пока временно сояқ. Енді мына бір ақпаратқа құлақ тұрыңызшы.
Өткені біз есептеп көрдік. Сіз тұратын ұзын ағаш. Иә. Шиен ауылы. Иә. Нің арасы 38 километр. Масқара. Мінекі қараңыз. Шиен ауылы мен ұзын ағаш ауылы. Арасы 38 километр. Егер қаласаңыз, шын мәнінде тіпті жаяу жүріп баруға болатын қашықтық. 200 теңге. Ол жерге автобустар барады ғой. Барады. Барады, барады. Таксиде барады. Оның билетінің құны біз сұрадық. 200 немесе кейде бағаны қымбаттатамыз, 250 теңге болуы мүмкін дейді. Одан бөлек мінекей. Такси бар. 15 минутта жеткізеді. Сұрайтын ақшасы 300 теңге. Рас, папа? Рас, рас, рас. Енді шыныңызды айтыңыз. Е, дәтім бармады. Сіз осы уақытқа дейін маған ақшам жоқ дедіңіз. Енді ақшам жоқ болған расында енді. Оған ақша керек, 1000 теңге тапсаң баруға болады. Жоқ, нақсылерге баруға ялдым негізі. Балан беріп-беріп ап. Ялдым. Бұл шындық енді. Ал қызыңыздан ұялмадыңыз ба? Сіз қызыңызды біліп тұрмыз ғой, біліп тұрмыз ғой. Жоқ, екендігін білесіз бе? Құжатымды былтырғанда біздің әкімшілікте жасап берген еді. Ол сіздің құжатыңыз, ол сіздің мәселеңіз. Ал қыздың қандай кінәсі бар? Сіз сағынбадыңыз ба қызыңызды? Жоқ, сағындым ғой, сағынбағанда. Жаяу баратын жер ғой. Жансая, сіз ақшам жоқ деп жатырсыз. Әрине, бәрі болуы мүмкін. Сондықтан да сіз қазір тұрып жатқан монша. Моншаның иесімен біз сөйлескен болатынбыз. Жалпы, осы кісілерге ақша беріледі ме? Қандай жұмыс істеп жатыр? Деген сұрақтарды қойдық. Гүлмира, я, оның есімі моншаның иесінің. Иә, иә, Гүлмира. Ендіше, телефон арқылы бізге қандай жауап бергенін тыңдаңызшы. Сізге Жансая қашан келді? Она ко мне не приходила. Пришел 13 октября ее муж. Попросил у меня работу и жилье. Говорит, Жанка беременная, нам идти некуда. Ну и говорит, можно и работу попросил. Мне нужен был кочегар. Я взяла его на работу кочегаром. У меня на территории бани есть жилье. Ну как жилье? Каморка отапливаемая. Я предложила им туда. Они сами захотели туда. Тепло, говорит, можно мы здесь поживем. Я разрешила им там пожить. Предложила ей работу технички. Она не захотела, ссылаясь на то, что она беременная. Пришла она в нормальном состоянии, на веселее, веселая, бодрая. Я только ее через 3 дня увидела, как она пришла, и все. С тех пор они у меня здесь живут. Жансаяға қанша ұсынып едіңіз зарплата пол жуғанға? Тоже 1,5, она отказалась. Жансая, енді шыныңызды айтыңызшы. Сізге жұмыс ұсынылыпты, сізге ақша ұсынылыпты. Сіз өзіңіз бас тартқан екенсіз. Иә, айткен күйем айтты ғой, жұмыс істеме, мен өзім нетім деп. Өзім істеймін деп. 45 мың айлығы. Ал бізге сұхбат берген кезде не деп айттыңыз? Ақшам жоқ баратын. Ақшам болса, ол кезде 1000 теңге неге жететін еді? Не жолға жетпейді, не продуктаға жетпейді. Жолға жетеді ғой. Жолға тіпті таксимен барғаныңыз үшін сізге 600 теңге қажет. Енді сіз өтірік сөйлемеңіз, иә? Келістік па? Өтірік сөйлеп атқан жоқпын мен. Сіз тастап кеттіңіз бе? Әлде сізден баланы тартып алды ма сонда? Жоқ, кім неткенде тартып алған жоқпын. Мен 7 жыл бұрын қандай оқиға болған? Мен өзім бердім. Баланы дүниеге келтірдіңіз. Иә. Иә, есіңізде ме? Еміздіңіз ғой. Еміздім. Одан кейін 9 айлықта болған кезде шақырттым. Қай жерде босандыңыз? Ұзынағашта босанған. Перзентханада ма? Иә, иә, Ұзынағашта перзентханада босанған. Сол кезде шақырттым, уже 9 айлықта, уже мен өзім айттым, кел қызда. Перзентханада деп жатса, апа, өткен бағдарламамызда сіз оны... Ұзынағашта босанды, как бомж ретінде босанды деп, сол кезде фамилиясын таптым ғой мен. Ол кезде фамилиясын таптым ғой жерде. Содан кейін бала қолыңызда еркінмен бірге өмір сүріп жатыр сол кезде. Жоқ, ол 9 айлығында тауып әкелді ғой. 9 айлығында бірақ алып келді. Содан кейін мен біраз тұрып, содан кейін мен кетіп қалған болатынмын. Кетіп қалған. Баланы тастап. Жоқ, баланы мен де алып кеткенмін. Құшағында 5-6 айлық болғанда қашып кеткен ғой, жоқ. Қалшынгел жаққа өтіп кетті деді ғой. Сол қашып кеткен себебін сұрайықшы. Анау жылқы ма мәселесі? Сол кезде ғой, жылқыны байлап тастап кеткен кезіңіз бе? Жылқыны байлап тастап кеткен. Ол таранда, ол кезде менде ішімде 4-5 айлық болған, 5-6 айлық емес. Сол кезде. Сол кезде ана екеуміз деген күйіміз екеуміз тұрып жатқанбыз сол кезде. Мынау шұбапты да тыржалаңаш по комнате жүгірген.
арбер жүрген. Мен айттым, еркін киінбейсің ба дедім. Микош көріп тұр ғой. Ана қызда деген көріп тұр ғой. Олар деген не деп айтады деп едім. Менің аузымды неген нетті жаптырды. Бір күн жарайды, екінші күнде қош дедім. Үшінші күн бұл алта бір қой алып сойған. Құры сойып берді. Үйге маған деген кіргіз деді. Үйге өзім жаңғыз. Сенбесен құдай тұр. Дәу қой екен. Өз өліп берді. Мына терісін бұз деді маған. Терісін бұзып, бәрін деген не деді бұз деді. Мен айттым, еркін, мен білмеймін ғой деген. Ол кезде қараңғы болған түн. Балалар деген ұйықтайтын кез болған. Жоқ, бұл деген тыңдамады. Мен саған бұз дедім. Мен бір ұйықтап тұрғанша бәрі деген бұзылып тұрсын деді. Нудист болыпсыз, анау жайлауда бәрін... Бәріне өзіңіздің денеңізді көрсетіпсіз. Сол кезде қойды сойып, сен құры сойып бергесің. Тердің өзің қалымы, үш күн ба, төрт күн ба, мучит еткесің, білесің ба соны мені? Жәрәді, етін енді бәрін қықтарыңыз бірге жеген шығарсыздар? Сорпасын ішіп дегендей. Жоқ, оны бәрін өзім бұздым. Сыныңген деген маған деген ет... Маған ет ас деді. Ет астым. Ол деген тамақты жақтырмады, лақтыр жіберді. Немен деген не істейм басқа? Алдында басқа тамақты пісірдім. Басқа тамақ пісіріп едім, ол кезде мас қой. Алды да ол тамақты деген барды да деген неге ана итке бере салды. Сынген, сонда онда қорлыққа мен деген шыдамадым да, мамам ол кезде деген тірі болған. Мамамды деген шақырдым айттым. Мама, мен деген бүгін бұл жерден мен кетем деп едім. Ой, ладно, дочка, сейчас я приеду деді да, сынген келді, мен алып кеткен болатын. Жансаяның Заринадан бөлек тағы төрт баласы бар. Төртеуі де төрт жақта. Тұңғышы Карина талай қырғынның куәсі болған. Біз оны балалар үйінен іздеп таптық. Қаршадай қыздың ақиқаты аздаған жарнамадан Жансая Абдулдаева осыдан 7 жыл бұрын жасына толмаған қызын енесіне қалдырып кетіп қалған. Райгүл Омарова осылай деп редакциямызға арызданған еді. Астарлы ақиқат қашқын келіннің Заринадан басқа да перзенттерінің бар екендігін анықтады. Ол бейкүнә білдіршіндерді балалар үйіне өткізіп жіберіпті. Көрермендердің көмегімен біз Жансая Абдулдаеваны моншадан таптық. Жансая, еркін, сонымен сіздер маған ақиқатты айтыңыздаршы. Кім Заринаны кімге қашан қандай жағдайда алып келді? Үйіне барсам екі пакет киімді қойыпты босағаға. Иә. Бір кезде қызым ойнап жүрді, кішкентай Заринам. Зарина ойнап жүргенде сосын есік алдында Карина екен. Мен кішкентай емес, бір жарым жастағы бала ғой жүгіріп жүр. Бір жарым жастағы бала жүрмеуші ме? 9 айлық дедіңіз. Жарайды. Шатыр кетіп қойған. Ол маңызды емес. Бір ай, бір жыл, 10 ай болып қойған бала. Ол кезде еңбектеп жүрген кезі болған, өтірік айтпа. Еңбектеген жоқ, жүріп жүрген, өтірік айтпа. Жоқ, 9 ай дедіңіздер ғой. Сіз жалғастыра беріңіз. Сіз жалғастыра беріңіз. 9 айлығында отырып кетті. Одан менде болды, жаңа айтып отыр ғой. Арақ іштім мен, дейтіп, мылтық. Арақ іштіңіз ба, енді ішпедіңіз ба? Бұл кетіп қалады шешесі. Шешесі бауырына жаңа айттым ғой, ақша бердім. Қарында жаңа сіңілісін Гүлмираны атқан, онда кетті. Сонымен еркін мырза қойып тұрыңыз. Сіз келдіңіз, иә, міне екі сөмке тұрдайын. Ол екі сөмке ішінде не бар екен? Киім кешегі қызым Заринаның. Аха. Содан қазір маған ана машина келді деді мені. Мына жерде тұр, мен машинаға саламын да алып кетейін онда қызымды деді. Сөйтсем өзі телефон шалып сізге айтты, иә, алып кет Заринаны деді. Телефон емес. Таксистен айтқан. Елдос деген жігіт таксистен айтып жіберген. Жоқ, телефонмен. Мен білмеймін, ұзын ағашқа келдім. Телефонмен айтқан жоқсың, Елдос айтып келді ғой. Жарайды, ең маңыздысы ақпарат айтылды. Жарайды, кім айтса ол айтсын. Киімін жаңағы өзі көтеріп келді бұл қызды. Мен екі пакет сумканы көтеріп келдім, машинаны көрсеттім мен. Мынау кім деді, мұрғатымды мен алып алдым дедім. Жаңа бетінде қалы бар, үлкен әйел өзімен. Оның үйінде жұмыс жасайын деп тұрған. Сосын ол әйел келді де сумканы салды, ой бұл мына бала ашық қапты ғой деп. Мынау жансай ақшаң бар ма, 1000 теңге тастап кетші дейтін нан жоқ үйінде. Өтірік айтпа, мен өйтіп сенен ақшаны сұраған емеспін. Қой. Мен көрдіңіз ба? Айналайын, қой. Кім кірмеген жерге? Мәселе ақшада емес қой, мәселе балада болып. Балада болып. Неге 1000 теңге болады? Карина сұраған жоқ, өтірік айтады оның бәрі. Қатқаннан қырт-қырт жеп жүр. Ой, айналайын, өтірік айтпа.
Уақытша деген кезде, әрбір ана не айтқанын, не істеп жатқанын түсініп тұруы керек. Сол кезде сіз, сол кезде, қанша уақытқа беріп жатырмын деп ойладыңыз? Енді мен хотя бы бір 5-6 ай ма, бір 3 ай ма, пока сояқта бола тұрсын, мен дұлғыз. Кішкене болса да деген жағдайымды жасап аламын. Бірақ арада қанша жыл өтті? 7 жыл өтті. 7 жыл өтті. Санап жүрсіз бе жалпы? Иә, санап жүрмін ғой, білемін ғой. Содан кейін сізге аманаттап тапсырды. Бірақ құжатын берген жоқ. Құжаты жоқ. Құжатын жоқ болған. Ол кезде өзінің де құжаты. Содан кейін ізім ғайым сіз жоғалдыңыз. Жоқ. Сағынбадыңыз ба? Мен сұрайыншы, сіз ана ретінде мен сіз үшін айтқан кезде қатты түсінгім келіп тұр. Бірақ 7 жыл бойы бір ауылда тұратын қызының жағдайын сұрамау, білмеу, көрмеу. Мен сіз түсіне алмадым. Жоқ, мен деген сағындым ғой, енді мен деген не істеймін, қолымнан сағынған адам. Анау қалай қазақша айтқанда сыдық шаптырым жер деп айтады ғой. Сондай жерге келіп кетудің өзінде оп оңай қой. Жоқ, біліп тұрмын. Айландырған бір 600-700 теңге тапсаң, тіпті барып тұрсың. 1500 теңге саған жұмысқа ұсынған екен, сен соған келіспей қоғасың. Сонда айына 45 мың алар едің, саған былай жетер еді. А сен сонда 1000 теңге емес, 700 теңгені қимай шиенге барған жоқсың. 400 теңге берсең, такси тура есіктің алдына әкеп тастайды. Ол мәселе қорқыты. Сонымен, басты мәселеге өтейікші. Ақшағы демес. Қызын тапсырып, аманаттап кеткеннен кейінгі жансаяның өмірі қандай болды? Неге сіз тағы да қайталаймын, Заринаға бір рет болсын 7 жылда бармадыңыз? Бәлкім бұл сұрақтарға сіздің қазіргі күйеуіңіз жауап берер. Сіз тұрмыстасыз ғой? Ендіше студияға жансаяның қазіргі күйеуі Абат Мырзаны шақырамын. Абат Мырза, сәлеметсіз бе? Қош келіпсіз. Студияда болып жатқан әңгімені естіп жатқан шығарсыз. Бәлкім бағдарламаны да көрген болатынсыз. Бірден сұрайын, жалпы жансаяның Зарина есімді қызының бар екендігін сіз білдіңіз бе? Білдім. Басынан баса бәрін білдім. Бес баласы бар екенде білдім. Бәрін білдіңіз, иә? Түгел білдім. Қалай танысқаныңызды жансаямен қашан айтып бере аласыз ба? Былтыр жайлауда таныстық. Мал бағып жүрген екен. Былтыр ғана. Бір жыл болды ма? Бір жарым жыл болды. Араларыңызда балаларыңыз бар ғой? Пока жоқ, іште бала. Құдай қаласа. Жақсы. Енді Абат Мырза, есі сау адамға ұқсайсыз. Жақсы көресіз бе жансаяны? Иә. Енді біз басында кездестік. Бұл маған бір жер ұнағаны, бұл баласының бар алымында мен жасырған жоқ. Шындық айтты. Қалай сөз салып едіңіз? Біз танысқанда жүрдік едім бір айдай. Бір айдан кейін ақыры танысады, бір-бірін сырымызды біледі. Сөйтіп-сөйтіп сырымызды біледі де соны таныстық. Жансая, бәлкім сіз айтып берерсіз, Абат Мырзаның қалай кезіктірдіңіз? Бірден ғашық болдыңыз ба? Жоқ, бір-екі ай жүрдік, бір-екі ай ма жүрдік сол. Зарина туралы жиі айтатын ба еді сізге? Зарина айтатын еді, қызым бар осындай жерде. Айтатын еді, соған бару керекпін. Мен айтатын, Москва қайда? Мен адресін мен білгенім жоқ, қай жерде тұратын. Өзі біледі ғой, сұрамадыңыз ба? Мен өзім ол жағынан көп сұрамадым. Өткен ала үш қыз бар. Ол кезде Карина бізбен болды. Карина бір үш ай ма, төрт айда бізбен болды, одан кейін оны алып кетті Карина. Бірақ Заринаға апармадыңыз? Заринаға мен жоқ. Зарина мен көргем жоқ. Ол кезде Карина болды жанымызда. Егер барамын десе, 600 теңге тауып беруге шамаңыз жете ме? Иә, жетеді. Бірақ сұраған жоқ. Енді ол жан айтып жүрді, бір жағына білмеймін, қорқып жүрді ма, неден қорқаймын өзім айтып жүрді. Қорқып жүрді дейсіз бе? Қорқып жүрді негізі. Кімнен, еркіннен қорқып жүрді ме? Оны білмедім, кімнен қорқып жүрген. Сіз, жансая, біздің редакторларымызға еркін туралы айтып беріпсіз. Неге қорқатыңызды да айтыпсіз. Қазір экранға назар аударайықшы, қымбатты көрермендер. Қазіргі күйім тұйтпай ішпейді, темекі шексе. Ана күйім тиендегі ішетін, темекі шегетін. Темекі шексе неді ғой, бірақ деген ішетін. Еркін ба? Еркін, шетін страшын. Қазір білмеймін, ішем ішпеймін, ол қаншалығы көрмеген. Менімен тұрғанда шетін, страшын шетін. Қанша рет тұрмысқа шықтыңыз?
Және балалардың әкесі бір ма, бес балаңыздың? Бес баламның бала жоқ, бір емес. Қанша рет тұрмыста болдыңыз? Төрт рет. Барлығы сондай арақ ішетін ба? Барлығы арақ ішпейтін, бір күйеуім болған жақсы, ол бірақ та машина қағып кеткен болатын. Машина қағып кеткен. А балалардың кінәсі не? Сіз тұрмысқа шығасыз, туасыз, тастап кетесіз, ренжімеңіз. Жауапкершілік болу керек қой. Бір емес, бес баланы тастап кету деген адамгершілікке жата ма? Жоқ, жауапкершілікті біліп тұрмын ғой. Енді менде үйім жоқ, баспанам жоқ. Қазақстанда, кешіріңіз, мыңдаған адам баспанасыз. Мыңдаған көп балалана баспанасыз балаларын бағып отыр. Олар еден жуса да, базардың маңында бір сусын сатса да балаларын тастап кетіп жатқан жоқ. Егер осындай бәрі тастап кете беретін болса, қандай мемлекет боламыз біз? Жәмен бұны тастатты ойламаймын. Мысалы қараңыз. Не деп ойлайсыз? Айтыңыз. Мысалы бұл пәзенде жүрді. Бұл қалаға шықпаған. Сол таудың ішінен ғана бірісі шықпаған қыз. Сол таудан ғана. Сөйт баланы ана қашаға апарат асырайтын, ананы асырайтын, жүріп жүріп жүріп, Карина жүгірді жанында. Қанша жыл жүр жанында Карина? Ал Карина қазір қай жерде? Қазір интернатта. А не үшін интернатқа тапсырды айтыңыз? Енді нелер келді ғой, бұның жағдайы болған жоқ. Опекуналар келді, бұны оқытамыз деді. Сонымен бес күйеу, тоқтайық, иә? Бес күйеу, бес бала. Жансая, бес бала сізде бар, иә? Қазір алтыншы. Екі балаңыз үш және төрт жастағы, қазіргі таңда Талдықорған қаласындағы арнайы орталықта екен. Өкінішке қарай олар сал ауруына душар болған. Олар деген дүші... Олар дүниеге келген кезде дін аман сау болып келіпті. Бірақ кейін ешқандай күтімнің болмауының салдарынан сал ауруына душар болған. Солай ма? Жоқ, олар деген туылғандан не болған дейді. ДЦП деген бір ауру бар екен, жыралмайтын. Іштен солай туылды ма? Біз мамандардан сұхбат алдық. Олар дүниеге келген кезде барлығы да екі қолы, екі аяғы, миы ең басты істеп тұрған дейді. Бірақ ешқандай күтім болмағандықтан, егу жұмыстары жасалмағандықтан, өкінішке қарай екеуі де сал ауруына шалдығыпты. Жоқ, ол мүмкін емес. Сондықтан олар қазіргі таңда арнаулы мекемеде, оларға басқа адамдар қарап жатыр. Я, органа пеке кеп, маған кеп, неткен түсіндіріп берген ожағын бәрі. Тұңғыш қызыңыз, Карина, я? Апарып тұрсады болды. Сол туралы қазір айттыңыз. Биыл ол қанша жасқа толуы қажет? Онда ғой. Онда ғой менің қызым. Туған күні қашан? 9 июн. 9 июн. Июн. Сол күні телефон шалып, бір рет болсын құттықтадыңыз ба? Қызым, туған күнің құтты болсын деп. Немесе туған күніне бір сый жасадыңыз ба? Жоқ, ояққа телефон шалуға маған болмайды деді. Мүмкін емес, е? Мүмкін емес деді. Дина, сөзіңізді білейінші, Дина. Сіз қазір келдіңіз ғой осы жерге, студияға. Қанша сағат, бір сағаттай болып қалды, сөйлесіп отырмыз, сізге сұрақ қойып жатырмыз. Бірақ сіз бір ретте осы бұрынғы күйеуіңізден, немесе бұрынғы енеңізден Зарина қандай суреті бар ма сізде? Зарина жайлы бір жағашып сұраған жоқсыз. Қандай анасыз? Бәлкім, Жансая, сізге Каринаның жағдайы қызық болар деп үміттеніп, біз Каринамен тілдесіп қайттық. Қызық ба? Қызық, конечно. Онда көріңіз. Қараңыз экранға. Қызық дейді. Кішкентай Карина анасымен бірге талай қиын күндерді басынан өткерген. Мектеп партасында отыруы тиіс бүлдіршін тауда мал баққан. Қаршадайғы сол бір сәттерді есіне алғысы келмейді. Анаңның есім кім? Жан. Өзім туған анамның есімі Жансая, өзім қазіргі Падиша. Анаңның түрі есімде ме? Қарғалдан Падиша қабанесі. Түрі есімде ме? Жоқ. Жылағыз кеп тұрған ма? Каринаның бар ойы сабақта, бүлдіршін болашағының жарқын болуы біліммен байланысты екенін біледі. Қайсың тұрмыз? Төрт ә. Болашақта кім болғың келеді? Милиция. Полиция қызметкері болғың келеді. Жарайсың.
қазіргі тұрып жатқан жерің ұнай ма? Иә. Жансая бір шеңбердің ішінде жүрді. Вакуум. Вакуум. Одан шыға алмайды. Өйткені оған оның санасы жетпейді да, оны дамытуға ары қарай бір жолдар тауып шығып кетуге, соның деңгейіне шыға алмай, былайша айтқанда өзін өзі қорлап жүр да. Қорланып жүр. Рахмет. Ал енді қорланып жүрген жансаяға онан арман оған шабуыл жасап керек жоқ деп ойлаймын оған. Түсінікті. Керісінше көтермелеу керек. Пікіріңізді түсіндік. Бүгін біздің студиямызда Жансая ханым, жыламаңыз. Біздің студиямызда Серғазы деген аға келіп отыр. Сіздің Каринаға, Каринаңызға қол үшін созған жан. Балаларды біз уже сәбилерін орналастырғанда, балалардың жаңында диагноз шығады да уже қаралмағаннан осындай жағдайды срочно ем қабылдау керек болады ана балаларға. Бұл кісіден жаңа жұмыстар атқарылған соң біз жаңа балаларды орналастырып, арнайы емдерін қабылдатқызып, жаңағы үлкен қызын енді ана 4 жастан үлкен балаларды сәбилер үйіне орналастыруға болмайды, яғни сондықтан амалсыздан балалар үйіне орналастыру керек болды. Орналастырып, бұл кісімен жаңағыдай жұмыстар атқарылып, ақыр аяғында жаңағы комиссияның шешімімен бұл кісіні сотқа береміз. Ата ана құқығынан айырып, себебі басқа шара қалмады. Жансая Абдулдаева аман есен табылды, ал оның сіңлісі Гүлмира қайда? Аздаған жарнамадан соң анықтайтын боламыз. Тоғыз айлық сәбиін азаматтық некедегі күйеуіне тастап кеткен Жансая Абдулдаева 7 жылдан кейін табылып жатыр. Осы уақыт аралығында бірнеше рет тұрмысқа шығып, 3 перзентін балалар үйіне өткізіп жіберіпті. Бұл астарлы ақиқат, және біз жалғастырамыз. Жансая, сонымен сіз Каринаның жағдайы жөнінде білдіңіз. Ал енді Заринаның мәселесіне көшейікші. Заринаны көрмегеніңізге 7 жылдан астам уақыт болған. Сіз тапсырып кеткен кезде қандай еді? Бұлдырлап сөйлейтін бе еді? Жоқ, ол кезде вообще сөйлемейді. Түрі қандай болатын? Есіңізде ме? Ой, түрі топтамбақ болатын. Көзі есіңізде ме? Әкесіне беріп жатқан кезде жылаған шығар? Жоқ, жыламаған ол кезде. Қуанды ма сол кезде? Жоқ, ол кезде ұйықтап жатты ма? Жыламайтын да, күлмейтін да, бір қалыпты болады. Тамаша десеңші, тамаша бала болып десеңші. Иә, демейтін. Енді қалай ойлайсыз? Арада 7 жыл өтті. Қазір қызыңыз қандай? Қыз бой ұзын шығар, арық. Ұзын? Ұзын, арық. Кімге тартқан деп ойлайсыз? Өзіңізге ме, әлде Еркін мырзаға ма? Ойланатын шығарсыз менің ойымша. Өзіңіз айтып жатырсыз ғой сұхбатта. Ұйықтасам да, тұрсам да, ойыма келе түсімде көрем деп. Сонда түсіңізде кімді көресіз, қандай қызды көресіз? Айтып беріңізші маған. Бой ұзын, арық деп сөйтіп ойлаймыз. Жансая, сізден сұрақ қойсам бола ма тағы? Өз басыңызға байланысты. Өзіңіз бала кезде ата-анаңызбен бірге болдыңыз ғой, ә? Әкеңізбен, анаңызбен? Жоқ, әкем мен мамам деген еткен ажырасып кеткен болатын. Анаңызбен бірге болдыңыз да? Анаңыздан қорықтыңыз ба? Қорықтым, иә, мамам талай ұратын. Оны ұратын, ұрып тәрбиеледі ғой сізді. Yeah. Сізде балаларыңызды ұрып тәрбиеледіңіз, Каринаны. Ұрған жоқ болатын. Өткен хабарда соны естігенбіз. Жоқ, ұрған жоқпын мен. Сіз қатыгездік танытқансыз, сондықтан Карина сізді көріскен. Балаларды вообще, мен вообще ұрмаймын балаларды. Бірақ сіз сондай жәбір көріп өстіңіз, е, бала кезде? Өзім көрдім, бірақ деген мен өз балаларымды деген ұрған емеспін. Анаңыз сондай қатал болды ма? Қой, өтірік айтпа, сен балаларымды вообще ұрмайсың. Мен бармын ғой. Қаяқта ұрмайтынсың, ұрушы едің ғой, бұтыға түсті. Еркін, сен өзің қамшымен ұрғанда Құдайдың бәлесісің ғой, қамшымен ұрғанда мейірімді Каринаны. Ол нағыз алқаш мынау болды, сен ақылды болсаң, қызыңды алқашқа не? Сен ақылды болсаң, мен жүрдегенде жүрме. Сен немене ана кастекке барып, қарақалпаққа байға тиесің? Қарақалпаққа мына қатын қатын болмайды. Сен маған қарақалпаққа тиген емес. Сен мағым болдың ба соның қасында? Сен маған қараңды нетпей ұқтың ба? Маған қараңды деген жақпа, мен қарақалпаққа тиген емес, өтірік айтпа. Жансая, өзіңіз еркекше ұстаңызшы мақұлма. Иә. Жансая өте жәбірде өскен. Жәбірде өскен, өзі анасынан жәбір көріп өскен. Сен өтірік сөйлейді, еркек емес па? Сонда сен өтірік сөйлемей отырсың ба? Жансая. Сен өзіңде өтірік соғып отырсың. Сабыр етіңіз. Сіз балаңызды жақтап отырсыз, балаңыз алқаш екен айтсыз ба? Алқаш емес, бар тексер. Өтірік айтпаңыз, мен өтірік айтпаңыз. Бір жарым жастағы бала жүретін. Жансая өте. Қолында бір жапырақ қатқан наны бар. Өтірік айтпаңыз, ондай болмайды. Жүрем жүрем. Ең бастысы, Жансая,
Зарина, көргіңіз келе ме? Мен бұрыс жерін айтам, бұрыс жерін, оны да жақтамын. А балаңыз, балаңызды қалкем өндіргенде, о да дұрыс па екен, сонда? Көргіңіз келе отқан қалып, тіліңнен таяғын шығарсың, білмейін. Жансая, кешіріңіз. Жансая, сіз мұнда қалып. Далбасалама, шоустан жетсің. Сабырым, сақтаң зен. Жансая, бұл қазір мәселесі, баланың мәселесімен келіп отырмыз мияқта. Қазір. Құжатты жасау үшін. Далбаспай, қымбат сарапшылар, қымбатты кейіпкерлер. Сұрмен, Жансая, сізге бір ғана сұрақ қоям. Жансая, естіп тұрсыз ба мені? Заринаны көргіңіз келеді ме? Келеді. Иә, көрсеңіз, ешқандай оғаш қылық, іс-әрекет жасамаймын, деп маған уәде бере аласыз ғой? Иә. Сағындыңыз ба? Сағындым. Ендіше Райкүл апа бүгін сізге өзінің рұқсатын беріп отыр. Кіп кішкентай Зарина бүгін біздің студиямызға келді. Апау, шақырамыз ба? Шақырам. Зарина, қалқам, келе ғой. Сәлемді. Қандай әдемі. Қарамай тұрғын. Сетші маған көрегі. Шешесіне қарамай тұрғын. Қараңыздаршы, а? Міне, қараңыздаршы. Қандай біздің әдемі құлпырған қызымыз. Қандай әдемі көйлек бүгін кейіп келіпті. Рахмет. Қал жағдайын қалай? Жақсы. Жақсы? Ал, қайда барып отырасың? Қара бүгін біздің студиямызда қонақтар. Танысамыз ба? Ал, бара ғой. Барып отыра ғой жаным. Тұрып баладың кешірім сұрасаңыз да болады ғой. Кішкентай болса да сана сезімде қалады ғой баланың. Сізге қарамай тұр ғой, өкпесі шығып. Жоқ, мен кешірмеймін. Жұмыс болдым, кешір. Үш күн өтті. Мен кешірмеймін. Жансая, сұламаңыз. Бұл қуаныштың көз жасы деп білейік. Дина тәтеге бір тақпақ айтып бересің бе? Мен сенің әдемі бір даусыңды естейін. Бір өлең айтып бере аласың ба? Автобуста мініп алдым қоңызға, автобусқа жете алмай жетіп алдым пойызға. Пойызға жетіп алдым. Өте керемет. Осындай әдемі өлеңді маған сыйлағаның үшін менің де саған сый сияпатым бар. Астарлы ақиқаттан саған естелік болсын. Студияға Заринаға арналған сый сияпатымызды шығаруларыңызды сұраймын. Мынау бізден. Сен әрине бұл қуыршақтан да сұлусың. Бірақ бүгінгі бағдарламаны еске салып тұратын осы бір әдемі қуыршақ үнемі жаныңда болсын. Ұнай ма? Сонымен, Жансая, сізге қоятын тағы да басты сұрағымыз бар. Құдайға шүкір, сіз табылдыңыз, бірақ енді сіздің сіңліңіз бар, Гүлмира. Бар. Гүлмираның қайда екендігін білесіз? Білмеймін о жағын. Мен естіген жоқ, білмеймін. Неге іздемедіңіз бауырыңызды, Жансая? Сіз үлкен екенсіз. Бауырыңызбен бірге өмір сүрдіңіз көп уақыт. Қазір қызық емес па, бауырыңыз бар ма әлемде, жоқ па? Оны іздегеннен толқы жоқ қой, мен оны қаяқтан іздеймін, қаяқтан іздеймін. Астарлы ақиқат апалы сіңлі Абдулдаеваларды іздеген еді. Бағымызға орай 7 жыл бойы іздеуде жүрген Жансаяны іздеп таптық. Ол дін аман екен. Ал Гүлмира қайда? Жауабын ертең білетін боламыз. Жүздескенше. Мына сурет, мұқият қарасаңыздар, Алматы қаласы Алтын Орда базарының маңында түсірілген екен. Бұл Гүлмира болуы мүмкін бе? Өзі, өз құйтырғы, менің сіңілім осы. Мұна. Өзгерген бе? Біз осы суреттің негізінде зерттеу жүргізіп жатырмыз. Біздің анықтаған деректерімізге мән берсеңіздер. Мына суреттегі әйелдің есімі шында Абдулдаева Гүлмира Болатбек қызы.